Bismillahirrahmanиррахим. Аля хазаинил ард, жер қазыналарының үстінде. Ва кана Юсуфу я'ламу анна ал-аманата қалилатун фин-нас. Юсуф адамдардың арасында аманаттың, сенімдіктің аз екенін білетін еді. Ва кана Юсуфу я'ламу анна ал-хияната касиратун фин-нас. Юсуф адамдардың арасында қиянаттың, сатқындықтың көп екенін білетін еді. وكان يوسف يرى أن الناس يخافون في أموال الله. Юсуф адамдардың Алланың мал-мүлкіне, қазынасына қиянат жасайтынын көретін. وكان يرى أن في الأرض خزائن كثيرة ولكنها ضائعة. Ол жер бетінде көптеген қазыналар бар екенін, бірақ олардың зая болып жатқанын көретін. Иннаха даиатун лианна амара'a ла яхафуналлаха фиха. Шын мәнінде олар қазыналар зая болуда. Өйткені әміршілер, басшылар ол мәселеде Алладан қорқпайды. Яғни осы жерде сілтеме берген әл-вилату ва асхабул амр, басшылар мен әмір иелері. Әл-умра деген басшылар айтып жатыр, және бұйрық беретіндер. Сол басшылардың атынан бұйрық беретіндер. Фатакулу килабахум ولا يجدون الناس ما يأكلون. Олардың иттері тамақ жейді да, олардың иттері тамақ жейді да, ал адамдар жейтін ештеңе таппайды. وتلبسوا بيوتهم ولا يجد الناس ما يلبسون. Олардың үйлері перделермен, сәнмен киінеді. Яғни үйлерінде ішін айтып жатыр. Ал адамдар киетін ештеңе таппайды. ولا ينفع الناس بخزائن الأرض إلا من كان حفيظا عليما. Жер қазыналарымен адамдар тек хафиз, қорғаушы, сақтаушы және алим, білімді болған адамдар ғана пайда келтіре алады. ومن كان حفيظا وما كان عليما لا يعلم أين خزائن الأرض وكيف ينتفع بها. Кім сақтаушы, адал болып, бірақ білімді болмаса, ол жер қазыналарының қайда екенін және оны қалай пайдалану керектігін білмейді. ومن كان عليما وما كان حفيظا يأكل منها ويخون فيها. Кім білімді болып, бірақ сақтаушы, адал болмаса, ол одан жейді, ұрлайды және оған қиянат жасайды. وكان يوسف حفيظا عليما. Ал Юсуф сақтаушы, яғни адал әрі білімді еді. وكان يوسف لا يريد أن يترك الأمراء يأكلون أموال الناس. Юсуф әміршілердің халықтың мал-мүлкін жеп қоюына жол бергісі келмеді. وكان يوسف لا يقدر أن يرى الناس يجوعون ويموتون. Юсуф адамдардың
ашығып өліп жатқандығын көруге шыдай алмады, шамасы етпеді. وَكَانَ يُوسُفُ لَا يَسْتَحِي مِنَ الْحَقِّ. Және болды, Юсуф ұялатын болды ақиқаттан, шындықтан. فَقَالَ لِلْمَلِكِ. Сонда ол патшаға айтты: اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. Мен жердің, яғни елдің қазыналарына басшы етіп қой. Шын мәнінде мен оны қорғаушымын, яғни білушімін. وهكذا كان يوسف أمينا لخزائن مصر. Осылайша Юсуф Мысыр қазыналарына сенімді басшы болды. واستراح الناس جدا وحمد الله. Және адамдар қатты дем алып, тынышталып, Аллаға мадақ айтты.